Covid-пен күресте тасада қалмай, бар күш жігерін жұмсап, халықтың жағдайының жақсаруына үлес қосқан жерлестеріміздің еңбегі еленді. Сауапты іс жасап жүрген жомарт жандар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған байқауда арнайы номинациялармен марапатталды. 5 жыл бұрын құрылған Еларай қоғамдық қоры игі істермен көпке үлгі болып келеді. Қайырымды істер еріктілер арқылы жүзеге асады. Қор жыл сайын 1000 отбасын азық-түлікпен, 2000 жанұяны киім-кешекпен қамтып, 100 отбасына көмір үлестіреді. Пандемия кезінде 10000 дана масканы тегін таратып, емдеу ұйымдарына оттегі концентраттарын алып берді. Осы еңбегі еленіп, жылдың үздік ұйымы номинациясымен марапатталды. Қайырымдылық жасау қазаққа тән қасиет қой. Қазақ ешқашан да өзінің жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған және ол іс жалғаса береді. Қайырымдылық жасау әр адамның өзіндік азаматтық борышы. Марапат мен достарымның, кәсіпкер ағаларымның қолдауымен болған марапат әрине. Оларсыз біз еш нәрсе де жасаймыз және де еріктілерсіз әрине еріктілердің көмегі орасан зор. Ал Роза Иманова құрылыс саласында тер төгіп жүр. Ол өз қаражаты есебінен қаладағы 10 көпқабатты тұрғын үйді жөндеуден өткізді. Ауруханаларға 14 миллион теңгеге жасанды тыныс алу аппараты мен 17 дана оттегі концентратын алып берді. Жомарт жанға туған өлке номинациясы табысталды. Мақтаныш болмаса бір көзге түсу мақсатында жасалған нәрсе емес. Негізгі енді біз өзіміз кейінгі ұрпаққа үлгі көрсетсек дейміз. Халқымыз аман болсын, ауырмасын. Сондай-ақ жабырқағанның жанынан табыл жүрген жандар ерен еріктілік жыл меценанты жыл тұлғасы номинациясымен марапатталды. Шүкір арамызда жомарт жандар жетерлік. Бұл байқауды ұйымдастырудағы басты мақсат олардың істерін өзгелерге үлгі ету. Өз кәсібімді білетін ғана қоймай, туған өлкеміздің дамуына үлес қосып жүрген азаматтарды дәріптеу арқылы біз жастарды отансүйгіштікке, ел жандылыққа тәрбиелейміз. Ел тарихы тұлғалар арқылы қалыптастырғандықтан өңірімізде көптің табысына бөленіп жүрген жандар жетерлік. Жомарттық атадан келе жатқан игі дәстүріміз бен қазақы қасиетіміздің айқын белгісі. Номинация иегерлерін арнайы комиссия анықтады. Енді бұл азаматтар облыстық байқауға ұсынылады. Сауапты іске жұдырықтай жұмылу үшін қайырымды жандардың жомарттығы осылай насихатталуға жет. Тажмұрат Әлжанов, Нұржан Мұзаров, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.